Қазақстан үкіметі тұрғын үй коммуналдық инфрақұрылымын дамытудың 2026 жылға дейінгі тұжырымдамасын бекітті. Осы құжатқа сәйкес бақытты отбасы бағдарламасының шарттарына бірқатар өзгерістер енгізілді. Бүгінгі бағдарламада не өзгергенін айтамыз. Бақытты отбасы Қазақстанның ипотекалық нарығында ең сұранысқа ие бағдарламалардың бірі. Сондықтан қазақстандықтардың өтініші бойынша оған толықтырулар енгізіліп отыр. Атап айтқанда, кезекте тұрғандардың санаттары кеңейді. Сондай-ақ, отбасының табысы мен қарыздың ең жоғары сомасы бойынша шектеулер алынды. Алдымен мынаны анықтап алайық. Бұл қандай бағдарлама? Соңғы өзгерістерге дейін оған мүмкіндігі шектеулі баланы тәрбиелеп отырған отбасылар мен көп балалы отбасылар қатыса алатын. Ал толық емес отбасылар санаты бағдарламадан шығарылған еді. Бақытты отбасының жеңілдетілген жылдық үстемесі 2%-пен беріледі. Бастапқы жарна қарыз сомасының 10%-ы, қарыз мерзімі 20 жылға дейін. Берілген несиеге жергілікті әкімдіктердің тапсырысы бойынша салынған тұрғын үйді сатып алуға болады. Маңызды ақпарат. Енді өңірлерде бақытты отбасы бағдарламасына қатысушыларға тұрғын үйді таңдау үшін 2023 жылдың ақпан айының соңына дейін уақыт беріледі. Осы мерзімге дейін өтінім сақталады. Сондай-ақ, енді жергілікті әкімдіктер желісі бойынша салынған әлеуметтік кредиттік тұрғын үйді ғана сатып алуға болады. Сіз оны мамандандырылған порталда таңдай аласыз. Мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасында тағы не өзгерді? Енді жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар мен бірінші және екінші топтағы мүгедектер санаттарына жататын адамдар да бақытты отбасы бағдарламасына қатыса алады. Байқау жарияланған кезде олар осы бағдарламаға өтініш беріп, тұрғын үйден үміттен алады. Отбасының әр мүшесінің табысы белгілі бір мөлшерден аспауы керек деген талапта бағдарламадан алынып тасталды. Енді кіріске ешқандай шектеу жоқ. Несие сомасы әр шаршы метрдің бағасына байланысты болады. Бұған дейін отбасының әрбір мүшесінің соңғы 6 айдағы табысы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 3,1%-ге еселенген мөлшерінен, немесе 2022 жылдың соңында 115,905 теңгеден аспауы тиіс деген талап болған. Мысалы, егер отағасының жалақысы белгіленген нормадан 200 теңгеге асып кетсе де, онда банк несие бермей қоятын. Табыс ретінде не есептеледі? Оның өз ережелері бар. Сіз несиені негізгі табыс болған жағдайда ғана ала аласыз. Бұл еңбек немесе кәсіпкерлік қызметтен түсетін табыс, жеке кәсіпкерліктен түсетін кірістер, қызмет көрсету туралы шарт бойынша төленетін ақы, тұрғын үй төлемдері, тіпті сол уақытта оқуда жүрген қызметкерге жұмыс орнынан тағайындалатын стипендия да табыс көзі болып саналады. Егер сіздің жалақыңыз жеткіліксіз болса, онда сіз қосымша кірістерді есептеуге қоса аласыз. Қосымша табысқа не кіреді? Зейнетақы, экологиялық төлемдер, мүгедектігі бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы, асыраушысынан айырылу бойынша төлемдер, мүгедек баланы тәрбиелеушіге берілетін жәрдемақы, көп балалы отбасыларға арналған жәрдемақы, қызметкердің еңбекке қабілеттілігінен айырылуы бойынша берілетін жәрдемақы да қосымша табысқа жатады. Мұның өзі жеткіліксіз болса, сіз екі адамды қосымша қарыз алушы, яғни кепіл ретінде тарта аласыз. Бағдарламадан несиенің максималды сомасы бойынша талаптарда шығарылды. Егер бұрын несие сомасы аймаққа байланысты өзгеріп отырса, енді ол пәтердің құнына негізделіп, тұрғын үйдің бір шаршы метрінің бағасына сай қалыптасады. Сонымен тұрғын үйдің шаршы метр үшін келесідей баға қабылданды. Астана мен Алматыда 290 мың теңгеден аспайды. Атырау және Маңғыстау облыстарында шаршы метрдің құны 240 мың теңгеден. Шымкент, Қостанай, Түркістан, Қарағанды және Ұлытау облыстарында 220 мың теңгеден. Шығыс және Батыс Қазақстанда, сондай-ақ Қызылорда және Абай облыстарында 200 мың теңгеден жоғары болмауы тиіс. Ақтөбе, Ақмола, Алматы, Павлодар, солтүстік Қазақстан, Жамбыл және Жетісу облыстарында бір шаршы метрдің бағасы 180 мың теңгеден аспауы керек. Егер шартты түрде пәтердің құны 10 миллион теңге болса, ай сайынғы төлем қанша болатынын есептейік. Бастапқы жарна тұрғын үй құнының 10%-ы, яғни 1 миллион теңге. Кредит мерзімі осы бағдарлама бойынша 18 жылға дейін ұсынылады. Егер бағдарламаға қатысушы 8 жылға қарыз рәсімдесе, онда ай сайынғы төлем 52.700 теңге болады. Ал кредит мерзімі 11 жылға дейін созылса, онда ай сайынғы жарна 36 мың теңгеге дейін төмендейді.